Жалғастырамыз. Жыл басынан бері жеті кәсіпорында мыңнан астам жұмыскердің жалақы қарызы қайтарылған. Бұл сома 120 миллион теңгені құрайды. Бұл облыстық еңбек саласындағы бақылау басқармасы мамандарының араласуымен шешілген мәселелер. Дегенмен банкрот деп танылған Фотон серіктестігінде бір қызметкерге 3,7 миллион теңге жалақы қарызы қалыптасқан. Қазіргі уақытта бұл мәселе облыстық кірістер департаментінің бақылауында. Брифинг барысында басқарма басшысы Алтайдың есебін баяндады. Жыл басынан бері жеке және заңды тұлғалардың 457 өтініші қаралған. Мемлекеттік еңбек инспекторлары мен мекемелер мен кәсіпорындарда 80-нен астам тексеру жүргізіліп, қорытындысымен 143 заң бұзушылық анықталған. Оның 69-ы жеке кәсіпкерлік субъектілерде орын алса, 74 дерек мемлекеттік мекемелер мен кәсіпорындарда кездесіпті. Еңбек қызметімен байланысты деп танылған 20 жазатайым оқиғадан 30 жұмыскер зардап шексе, 8 жұмыскер қаза болған. Облыстағы шетел жұмыс күші тартылған кәсіпорындарда еңбек заңнамасының сақталуы ұдайы бақылауда алынған. Жыл басынан бері облыстағы мұнай компанияларында жалақы мөлшерін көтеруге қатысты наразылықтар кездескен. Бұл мәселе облыстық әлеуметтік әріптестік және еңбек қатынастарын реттеу жөніндегі 3 шақты комиссия мәжілістерінде қаралып, тиісті шешімдер қабылданды. Жыл басынан бері ықпал ету шаралары нәтижесінде 7 кәсіпорынның 1330 жұмыскерлеріне 120 миллионнан астам жалақы қарызы төленді. Қазіргі кезде облыс бойынша 3 айдан астам жалақы қарызы бар мекемелер тіркелмеген. Анықталған заңбұзушылықтарды жою және алдағы уақытта болдырмау жөнінде 61 нұсқама беріліп, 10 заңды және лауазым тұлға әкімшілік шара көріліп, 824 мың 053 теңге 10 айыппұлдар салынды.